Табиғи газды күнделікті өмірде қолданғанға көбіміз үйреніп қалдық. Алайда, қауіпсіздік ережелерін сақтамаған жағдайда қолданатын газыңыз өміріңізге қауіп төндіруі мүмкін. Газ жабдықтарын орнату мен тек мамандандырылған мекеме ғана айналысу керек. Оларды пайдалану кезінде де қауіпсіздік ережелерін сақтау қажет. Өкінішке орай, осы ережелерді елемеу салдарынан оқыс оқиғалар орын алатыны рас. Оның ішінде мұржаларының ақауы бар су жылытқыштарды пайдалану көбіне қайғылы аяқталады. Әсіресе мұржасы түтін тартпаса, су жылытқыштарын пайдалануға болмайды. Мұндай жағдайда мұржаны тазалау керек. Су жылытқышты қоспас бұрын желдеткішті сәл ашып, ауа ағыны үшін есіктің төменгі жағындағы саңылауды босатыңыз. Газ құбырындағы бұрандалар жабық тұруы тиіс. Егер газдың иісі пайда болса, бөлмені желдетіңіз. От жақпаңыз. Электр жарығы мен электр құрылғыларын қоспаңыз және өшірмеңіз. Қауіпсіздік ережелерін сақтай отырып, газ отынының барлық артықшылықтарын бағалай аласыз. Және жазатайым оқиғалар мен олардың жағымсыз салдарынан өзіңізді құтқарасыз. Өміріңізге қауіп төндірмеңіз.